Бүгін қаладағы ПМПК, яғни педагогикалық, медициналық, психологиялық консультация беретін мекеменің құрылғанына тура 20 жыл толып отыр. Мерейлі датаға орай мекемеде ашық есік күні өтті. Бүгін біздің ПМПК үшін ерекше күн. Себебі 2003 жылдың 7 қарашасында Павлодар облысы әкімдігінің қаулысымен қаламызда ПМПК мекемесінің ашылуы өтті. Бүгін таңертең айтулы датаға орай салтанатты жиын өтті. Жиынға мекеменің алғашқы жетекшісі Жұмағұлова Ғалия Қайыркенқызы мен депутат Татьяна Викторовна Шмидт қатысты. Қадірлі меймандар Екібастұз қаласы әкімдігі мен қалалық мәслихаттың құрмет грамоталарын табыстап кетті. Кәсіби мамандардан жасақталған топ күні бойы ата-аналарды кезексіз, алдын-ала жазылусыз қабылдап, кәсіби кеңестерін берді. Мен бүгін мұнда бірінші рет келдім. Баламның қатарластарынан қалмай өсіп дамуы үшін ата-ана ретінде қалай әрекет етуіне байланысты кәсіби мамандардан кеңес алдым. Бәрі ұнады. Келгеніме қуаныштымын. Барлықтарына алғыс айтамын. Айта кетейік, ПМПК мүмкіндігі шектелген балалардың әлеуметтік және психологиялық, медициналық, педагогикалық түзеу арқылы қолдау көрсетілу құқығын белгілеу, арнайы білім беру оқу бағдарламалары типін анықтау және білім беру ұйымдарына жіберу мақсатымен психикалық және дене бітімі дамуының бұзылыстарының диагностикасын іске асырады. Өз әріптестеріме, басшыма, Акилшинова, Назигүл Түкенова, барлықтарына тек қана осы жұмыста жемісті болуларына, денсаулықтары мықты болсын, әрқашан осындай біздің ұжымымыз тек қана өркендей берсін, бәріміз өз жұмысымызды жақсы көреміз. Инара Бенова, Резебек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.